Рахат Турлыханов 10 тәулікке қамалды. Әйеліне қол көтеруді әдетке айналдырған екінші әншіні жұбайы кешіргенімен қалалық сот пен прокурор абақтыға жабуды жөн көріпті. Әкімшілік істі Алматы қаласының мамандандырылған соты жабық түрде өткізді. Отбасылық жанжалға қатысты ақпарат өткен жылдың қазан айында шыққан болатын. Ерлі зайыптылардың өзара келіспей қалған әрекеттерінің арты жарын ұрып соғумен аяқталды. Сөйтіп жұбайының жазған арызы бойынша Турлыханов сотта кінәсін мойындаған. Бірақ қайта татуласуларына байланысты экс-әнші ескертумен ғана құтылып кетті. Прокурорлар наразылық білдіріп, іс қайта қаралды. Осылайша бірінші сатыдағы сот шешімінің күші жойылып, қамауға алу туралы жаза тағайындалды.